Бастым. Вроде бастым. Вроде записывай. Так. Сосын осы бейне жазбаны қайдан алуға болады, чтобы каналға салуға? Менде беремін сіздерге. Или сіздерде өздеріңізде қайсыларыңыз запись бар, сол Телеграм арқылы жіберсеңізші бізге. Телеграм арқылы. Обязательно жіберемін. Мен қазір запись болса, обязательно жіберемін. Мен если сіздерде запись болса, сіздерде запись жасай беріңіздер. Мен просто бірінші қосып тұрмын осындай. Бірінші өзім қосып. Ал енді құрметті азаматтар, бірінші сіздерге ассалаумағалейкум деймін бәрілеріңізге. Burada сәлеметсіз бе? Алейкумассалам, иә. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі жиналып отырған жиналысымыз қазақ тілінің жаңағы Данияр қосылды, Данияр қосылсын бірінші. Руза апаймен бірге екен ғой Данияр. Жоқ, ол Диас. Данияр. Диас. Так, бастай берейік онда, да? Данияр қосыла береді по дороге. В общем, бүгінгі жиналған мәселеміз, жиналып отырған мәселеміз, сіздерге уже примерно түсіндіңіздер, примерно білесіздер. Бұл қазақ тіліне байланысты реформа деп айтайық енді, өзімізше айтайық. Неге десеңіздер, қазақ тілі қазір қоғам, или қазіргі осы қоғамда көріп тұрсыздар, қазақ тілінің, в общем, тіл туралы біздің жағдайымыз енді тура жоғарғы неде тұр. Данияр қосында, Данияр. Саламалейкум, Данияр. Естіліп тұр ма? Ассалаумағалейкум, бауырым. Так, онда бірінші қайталайық, бір өзімізді таныстырып алайық. Менің атым Бақытжан болады. Мен бір өзіміздің бір тоғының бастығымыз. Біз софтверін дейді, жаңағы программное обеспечение жасаймыз. Ал енді бүгінгі қонақтарымыз Әбіл Серік аға, Данияр Райымбек блогер, Асыл Даркенбайұлы блогер, Диас Құзайыр блогер, Руза апай блогер. Ал енді Әбіл Серік аға өзіміздің журналист, я так понимаю, ғалымсыз ғой, да? Иә. Сол тіл жағынан бүгінгі өзіміздің темамыз, короче. Так как біздің жағы тема кәдімгідей қазір қазақ тілінің несі деңгейі, в общем, біз уже соғысқа келе тұр ғой, соғыс. Почти соғыс болып жатырмыз, получается. Мына Диас болсын, Руза апайлар болсын, фронттың ең алғашқы несінде жүр. Грубо говоря, фронтта дейміз ғой, фронтта жүр, майданда жүр. Сол кісілердің, например, енді қазақ тілін жаңағындай нетіп, айтқызып, сөйлеткізіп, ол өте дұрыс нәрсе, ол бірден. Бірақ енді қазіргі мәселе, ол кісілер жаңағы қазақ тілін продвигать еткенмен, сол қазақ тілінің өзінің проблемасын көтерейік дегеніміз ғой, қазақ тілі не ол қазақ тілі екен? Қалай қазақ тілі? Потому что біз қазақ тілін қазір айтсамыз, былай істесек те үйренеміз дегенде, бірақ қазақ тілін өзіміз қиындатып алдық. Қазақ тілін, например, жаңағы айттым сіздерге темасы, жаңағы терминдер дедік, сол туралы. Енді Әбіл Серік аға, мен сіздің алдында сөйлескен кішкене тағы сізге сөз. Мен сөйлейін, сіз маған рұқсат беріңіз. Бұл арада біз 70 жылдан бері кірме сөз қабылдай алмай отырған халықпыз. 30 жылдан бері біз 4-ақ кірме сөз кіргізіппіз. Сынып, ұшақ, зауыт, тауар деген. Тауар. Енді ойлап қараңыз, әлемде тілдік аймақтар бар. Араб тілдік аймақ, франк тілдік аймақ, ағылшын тілдік аймақ, орыс тілдік аймақ, мандарин тілдік дейді, Қытай тілін мандарин деп атайды. Міне сондай аймақтар бар. Енді қазақ тілін дамыту үшін қиындықтың керегі жоқ бұл арада. Бұл арада тек 28 әріптік кірілге реформа жасауымыз керек. Кірілге. Өйткені тілде әріп болу үшін жақында бір қожайнасырлық әрекет болды. Бір бауырымыз
бұдан вагон дегенде бұдан басталатын қазақтың сөзін тапқан адамға мен ақша берем деді. Ондай нәрсе болмайды. Бізде В-да жоқ, Ф-да жоқ, Х-да жоқ. Бізде 20 бабаларымыздан қалған 28 әріп бар. Бұл бір нәрсе. Екінші нәрсе, қазақтың тілінің ерекшелігі сонда бізде Е деген дауыс әріптен сөз басталмайды. Еден. Оның алдында иесек деп айтылады. Иесек. Немесе иертіс деп айтылады. Немесе иеркем дейді. Содан кейін екінші мәселе қарындас деген сөз бар. Қарындас деген сөз қарулас деп аталған бұрын. Бабаларымыз жау келген. Артында болса айтайын, мен сөзін бөлмесеңші. Ырдан сөз басталмайды. Удан сөз басталмайды. Иден сөз басталмайды. Ылдан сөз басталмайды. Ыңнан сөз басталмайды. Міне осының барлығын біз екінші жазуда айырылып қалдық. Екінші жазу дегеніміз латын жазуы. Сонда Ахмет Байтұрсыновтың әліпбиі бар. Жұбановтың әліпбиі бар латын. Онан соң Сәрсен Аманжоловтың әліпбиі бар, 42 қылып жасап тастаған міне кіріл. Міне сонда біз егер әліпбиімізді 28-ге көшіретін болсақ, кез келген тілден сөз қабылдай аламыз. Жоқ, аға, түсіндіңіз ба? Мысалы, фильтр дейді. Тыңдаңыз. Біз бұны қазір алфавит туралы сөйлеткен жоқпыз. Алфавит емес. Қазір бұл алфавитқа қазір барамыз. Қазір біз терминді реформаны айтып отырмын ғой. Жоқ, мен сізге реформаны айтып отырмын. Реформа кіріл жазуы 28-ге түсірілу керек. Кіріл жазуы. Содан кейін барып латынға көшуіміз керек. Менің айтайын деп отырмын. Мен түсіндім. Енді қараңыз, болды. Түсіндік енді. Біздің темамыз жаңа айтқан Данияр, Диас, Әбілсерік аға, Розапай, міне. Осы тіл деген сөз бұл тірі жан сияқты, адам сияқты. Неге десеңіз, қараңыздар. Абайдың кезіндегі сөз, Абайдың кезіндегі қазақ тілі. Ол қазіргі қазақ тілімен салыстыруға болмайды. Біз Абайдың тілін сөзін оқысақ, қара сөздерін оқысақ, біз түсінбейміз. Сол үшін тіл деген сөз ол постоянно развивается, ол өзі дамиды постоянно. Сол үшін біз жаңағы қазақ тіліне жаңағындай Даниярдың бір выступлениесі болған да менде де бізде например қазақта технический терминдер бізде вообще жоқ деген сөз болады. Бізде қазір қазақ тілі только бар шоу-бизнес. Сол техникалық терминді ағылшыннан сөз қабылдай алмай отырмыз ғой біз. Ағылшынның сөзін қазақша шекпен кигізіп ала алмай отырмыз ғой. Сол мәселе. Біз кінәлі емеспіз, тілшілер кінәлі. Өйткені оның себебі тілшілер аудармашылық бізде не мектеп жоқ. Түсіндіңіз ба? Аудармашылық мектеп жоқ бізде. 30 жылда аудармашылық мектеп құрылған жоқ бізде. Түсінікті болды, қараңыздар, айтайын сізге. Міне. Данияр, сіз не айтасыз, Данияр мырза, осы туралы? Терминдер туралы. Қазақша технический терминдер жоқ десе айтқансыз, жоқ деп, әлгі шуру мұрды осылардың пример айтып өзіңіздің ойыңызды. Дауыс. Қайтадан. Ассалаумағалейкум. Бәріңізге сәлем бердім. Жаңағы Әбілсерік ағаның айтқан сөзіне толық қосыламын. Мен де осы сөзді бұрыннан айтып жүрмін. Қазіргі саясаттың латын әліпбиіне ауысу дегеніміз ол жай ғана популистік саясат, ол халықтың алдында ұпай жинау саясаты ғана. Ол тілдің сырт пішінін өзгерткеннен тілдің ішкі құрылысы өзгермейді. Ең бірінші бізге артық орыс тілден енген дыбыстардың бәрін алып тастау керек. Бізге орыс тілінен шамамен 14-15-ке жуық дыбыстар енгізілген 30-шы жылдары. Содан бері біз әлі соны қолданып келе жатырмыз. Соны бізге алып тастау керек, содан құтылу керек. Бұрынғы 20-шы ғасырға дейінгі қазақ тілін қалпына келтіру керек. Сол кезде біздің тіліміз таза болады. Сол кезде біз терминдерді дұрыс құрастыра алатын боламыз. Қазіргі қазақ тіліндегі терминдердің бәрі орыс тілінен тура өзгермеген қалпы қабылданып жатыр. Бұл ешбір тілде жоқ нәрсе. Енді қазақ тілінен басқа қырғыз, өзбек тілдерінде ондай бар шығар. Кеңес одағының құрамында болған тілдерде. Одан басқа тілдерде ондай нәрсе жоқ. Әрбір тілдің өзінің ерекшеліктері, ережелері болады. Әрбір кірме сөз соған қарай бейімделу керек, соған қарай өзгеру керек. Мен сіздерге қазір бір қарапайым мысал келтірейін. Кофе деген сөз бар. Қазақ тілінде ол сөз бар ғой. Кофе деген сөз бар. Ол сөз бізге қай тілден енді?
орыс тілінен. Ал орыс тілінде кофе сөзі қайдан шықты? Еуропа тілдерінен. Еуропа тілдерінде ол ең бірінші португал тілінде пайда болды. Басқа тілдерде, мысалы, ағылшынша ол кофе болады, итальянша кафе болады, бірақ бір-біріне ұқсас. Ал орысша ол кофе. Қазақ тілінде ол тура орыс тіліндегідей өзгермеген қабылданған. Ал бұл сөздің, бұл 4 әріптік сөз қазақ тілінің 4 ережесін бұзып тұр. Бірінші, екпін соңғы буынға түсіп тұрған жоқ. Екінші, к мен о қатар ешқашан тұрмайды, үндестік заң бұзылып тұр. Үшінші, буын үндестігі бұзылып тұр. О жуан дауысты, е жіңішке дауысты. Бұл да бұзылып тұр. Төртінші, ф дыбысы қазақ тілінде жоқ, болмаған бұрын. Сонда 4 әріптік сөз 4 ережені бұзып тұр. Ал шын мәнінде бұл сөзді біз қазақ тіліне қалай бейімдейміз? Оның түпнұсқасын іздеу керек. Түпнұсқасы араб тілінен шыққан. Арабша ол қахуа деп аталады. Арабшадан біз қазақ тіліне тікелей егер оны бейімдесек, онда ол қазақша қауа болады. Енді салыстырыңыз, кофе деген сөз қазақ тіліне жақын ба, қауа деген сөз қазақ тіліне жақын ба? Бізге сөздерді осылай дұрыстап бейімдеу керек. Ал біз оны ол арабтан бірінші португал тіліне өзгерді, содан Еуропаның басқа тілдеріне, содан кейін орыс тіліне бейімделді, содан кейін барып ол қазақ тіліне. Неге біз оны араб тілінен тікелей қабылдамаймыз? Қазақ тіліне тікелей бейімдемейміз? Осындай мәселе бізде қазір ең басты. Қазақ тілінің орыс тіліне тәуелді болу, байланып қалу. Оны өкінішке орай тіл мамандары түсінбей жатыр. Олар біреулер айтады, техникалық мамандарды, техникалық терминдерді аудармау керек дейді, сол қалып қабылдау керек. Бірақ оны қабылдағанның өзінде оны бейімдеу керек қой қазақ тіліне. Оны ешкім бейімдеп жатқан жоқ. Мысалы, техника деген сөздің өзі, термин деген сөздің өзі қазақ тіліне бейімделмеген. Техника қазақша, егер біз оны дұрыстап бейімдесек, ол текнек деген сияқты сондай бір сөз болу керек. Иә, техне. Иә, сондай. Аристотель техне дейді ғой. Платон Құдайдың берген сыйы дейді. Сөзді Әлсерік аға, Асыл мырзаға берейік. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Рахмет беріп отқандарыңызға. Мен жалпы мына терминдер жайлы айтайын дегенім, жаңағы айтып жатсыздар ғой, бізде жаңағы қазақтарда лингвисттерде, лингвисттер дейміз ғой, аудармашылар дейміз бе, шашал деп басталып тастайтын бір әдет бар да, кейбір. Халықаралық терминдерді аударуға құштар боламыз да, кейбір сөздерді аударудың қажеті жоқ қой, мысалға тілдерінен енген сөздерді. Орыс тілі, русский язык, богатый язык деп жатады ғой, жаңағы великий русский язык деп. Ол несімен бай? Ол өйткені жаңағы кірме сөздер өте көп орыс тілінде. Содан кейін бай болады. Бізде сол жаңағындай кірме сөздерді қабылдауымыз керек бізде ойлаймын да. Мысалға менің әкем қолөнер шебері болған, бірақ қолөнер шеберінен бөлек жаңағы лингвистика, этнолингвистика, этимология деген нәрселермен көп байланысты. Мысалға қазақ көп енгізіп кеткен болатын ол кісі. Қолөнерге байланысты жойылып кеткен сөздер көп. Мысалға мәймөңке деген сөз кезінде, мәймөңке деген сөзді Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде кездеседі екен. Қырғызға Шоқан Уәлиханов қырғызға барған, жаңағы мәймөңке деген сөздің мен мағынасын біле алмай кеттім. Қырғыздар мәймөңке болып кетейін деп қарғанады екен деп жазған еңбектерінде сондай жазғаны кездеседі екен. Соны менің әкем кезінде мәймөңке деген сөздің мағынасын тауып, Нарынқол келген жаққа барып, бір ақсақалдармен кездесіп, бір Жамали Сұлтанаев деген ақсақалмен кездесіп, сол мәймөңке деген жаңағы бір құрал болып, бір құралы, құрал сайманы болып шыққанын анықтайды. Ол мәймөңке деген құралдың шығу тегін анықтайды. Жаңағы кезінде бір аңыз болған екен, бір мөңке деген бай болған екен. Ол жаңағы қызына жасатам деп бір ұстаға бір үйір жылқы жаңағы берем деп уәде беріп, кейін жаңағы ұстаға сол бір үйір жылқысын бермей қояды. Кейін жаңағы ұста жаңағы бір құрал сайман жаңағындай бір қадалбас жасап, соның атын жаңағы бай мөңке деп атаған екен. Кейін жаңағы дыбыс ауысу, жаңағы сингармонизм дейміз ғой. Бай мөңке деген құрал жаңағы мәймөңке болып ауысып кетеді екен. Сол мәймөңке деген мақала жазған болатын. Совет кеңес өкіметі заманы кезінде менің әкем осындай мақала жазып бір баспаларға апарады, жаңағы газеттерге апарған кезде. Жаңағы Шоқан Уәлихановқа сілтеме жасайды ол кісі. Осылай Шоқан Уәлиханов кезінде осы сөздің мағынасын таппай кеткен еді.
мен осы сөздің мағынасын таптым деген кезде жаңа газеттің редакторы цензурадан өткізбей, жаңағы Шоқан кім, сен кімсің деген сияқты сол мақаланы өткізбей қояды кезінде. Бізде қазақты құртатын сол осындай нәрселер, жаңағы Шоқан Уәлиханов мысалға жаңағы есін тап. Жауап кетті. Енді бұл арада Бақытжан бауырым, мына жазу құлдықтан, тыңдап ал, жазу құлдықтан, әріп құлдықтан, сөйлеу құлдықтан құтылуымыз керек қой. Сенің көтеріп отырған реформаң өте дұрыс. Бірақ 28 әріпке негізделген әліпби түзбей, біздің сөзіміз түзелмейді. Осыны қазақ тілді қазаққа қондыруымыз керекпіз. Қазақ тілді қазаққа. Аға, міне қараңыз. Просто міне кім Даниярдың айтқанына қосыламыз, Асылдың айтқанына қосыламыз. Енді Руза апай, сіз енді бір өзіңіздің пікіріңізді білдірсеңіз, осы Диас өкілдеріңіз айта беріңіз. Иә, біріншіден Бақытжан бауырым, саған үлкен рахмет. Ұйымдастырдың, осыншама адамдарды шақырдың, өте сауатты, парасатты пікірлер айтылып жатыр. Өзімнің мына баяғыдан танитын Данияр, Асыл деген жастарды көріп мен қатты қуанып отырмын. Енді басқа адамдарды онша білмейді екенмін. Сол тұшымды сонда ойлар айтылып жатыр. Мен енді сол жағынан онша маман емеспін. Бірақ та қосылатыным шынымен де мына шетелдік сөздерді біз кіргізуіміз керек, біз байытуымыз керек тілімізді, сосын бейімдеу керек шынымен де өзіміздің тілімізге. Мысал үшін бар сөз, мен өзім мамандығым бойынша айтайын, аллювиальное положение деген орысша, иә? Ол қазақшаға аллювиалдық шөгінділер. Қандай әдемі аллювиалдық, аллюви сөзі несі қалады, шетелдік тамыр қалады. Сосын шөгінділер мысалы үшін, сөз тіркесін айтып жатыр. Вот сондай нелер бізде техникалық терминдар бізге тілге бейімделу керек. Жаңа кім Данияр айтып өткендей. Біз одан шошымауымыз керек. Әрине бір балкон немене қылтима деген сондай сөздерді мен білмеймін енді. Ондай сөздер болмау керек деп ойлаймын. Сол осы жалпы терминология қатысты айтатыным сол. Мен немене айтайын деп едім, біздің тіл, енді біздің тіл байлығы, техникалық сөздерді осылай біз сауатты түрде қоса алсақ, онда бізге мінекей сол инженерлік, тағы да басқа салаларды қазақ тілінде толығымен жазуға болады. Мен өзім жазамын да, өзімнің инженер ретінде жобаларымды. Сол әрине сөздіктермен пайдаланамын. Сол сөздіктер, егер мысалы үшін жазған жобаны филологтар аударса, филологтар енді кішкене қызық аударады, дұрыс емес аударады. Сондықтан мен ойлап тұрмын, нақтылы қазақ тілінде жұмыс істеу керек. Қазақ тілінде әр маман қазақ тілінде жұмыс істесе, мысалы үшін мен енді орысша оқыдым ғой. Мен сондай деңгейге жеттім, мен мақтанған сияқты болып отырмын. Мен өзімнің мамандықтарым бойынша мен қазақша сол жобаларымды жазамын. Сөздіктерді пайдаланамын әрине. Диасқа сөз берсек. Диас ба, саған сөз берсек. Диас барымызға. Қазір. Ассалаумағалейкум ағалар. Уалейкум ассалам. Енді осы көбісі біздің тіл жанашырлар. Мен де осы жуырда өзім ана тіліме, қазақ тіліне үйреніп алдым. Баяғыда Руза апай сияқты айтқандай орыс тілі мектеп бітірдім. Енді бізде осына солтүстікте өкінішке орай русификация өте күшті, мықты мында болған. Бірақ ақырындап орыстану. Бірақ ақырындап әр қазақ қазір өзі тіл сыйлап, құрметтеп, үйреніп жатыр, үлгі алып жатыр. Сол вот міне жуырда неге бардым, мында әкімшіліктер жиналыс болды.
сол Павлодар қаласының әкімінің орынбасары мемлекеттік тілі білмейді, Гладышева деген. Көрдік. Иә, ол Мырза болсын. сол бейнені көрген шығарсыз. Енді көрдік, иә. Государственный мемлекеттік қызметші адам қазақ тілі білмейді. Менің ойымша оны бірдеме оған қандай арыз жазып, андай жалобы жазып, оған жұмыстан алып тастау керек. Шағымды жазып, осындай адам отырмау керек, осындай лауазымда. Кім жоғалып кетті ғой? Кім Данияр мен кім Асыл? Асыл шықпай жатыр. Мен осындамын. Осындасыз ба? Бармын. Енді Данияр, Асыл, енді мен бір сөз айтайын сіздерге. Сіздердің жаңа айтқан нелеріңізге толық қосыламын, бірақ сіздер как специалистсіздер. Сіздер енді былай. Бірақ енді реальность деген бар, реальность. Реальность деген сөз, мен қазір базарға барамын, үйде сөйлесеміз, кухняда сөйлесеміз. Біз жаңа Диасты ақын естіп отырсақ, Диас айтады, бейне жаздым дейді. Диас, біздің қазір проблемамыз, біз айтып отырған не дейміз, сен ана қиналмауың керек, сен айтуың керек, видео деуің керек. Мен видео жазбадым, видео деп, аудио. Понимаешь, біз ол видео деген сөз, ол орыстың сөзі емес, ол ағылшынның сөзі, ол халықаралық сөз. Одан қорықпан, біз соны алуымыз керек. Как раз таки бейне, сол сөздерді біз вообще алып тастауымыз керек қазақ тілінен. Неге десеңіз, біз үйде сөйлейміз, біз реальностьте үйде біз видео деп сөйлейміз, біз үйде аудио деп сөйлейміз, біз үйде интернет деп сөйлейміз, біз үйде программа дейміз, біз бағдарлама деп сөйлемейміз. Бірақ біз орысша мәнермен айтамыз ғой соны. Ағылшындық мәнермен емес. Сіздерге бір сұрақ қояйын. Интернет деген сөздің қазақшасы қалай? Бейнеш қазақшасы интернет. Дұрыс айтасыз. Данияр дұрыс айтады. Интернет. Ғаламтор деген сөз ол қазақтың сөзі емес. Қылтима деген сөз қазақтың сөзі емес. Бағдарлама қазақтың сөзі емес ол. Ол шығарған біздің өзіміздің бір жүрген бір ауылдың бір кілтті айтты да, біз қарның қасып отырып, мына сөзді кеп ұра салды. Содан кейін сол сөзді айтып отырмыз. Ол қазақтың сөзі емес, ол международный сөздер. Дұрыс. Жоқ, мен түзетіп жіберейін. Ғаламтор деген сөз бар. Ол сөздің мағынасы басқа. Ол интернет емес, ол орысша всемирная сеть дейді ғой. Оның аудармасы сол. Ал интернет паутина дейді, сеть дейді. Иә. Ол примерно сол. Енді айтайын деген, осы бізді теріп отырған осы мына крокодил дейді. Крокодил деген сөз ол крокодил бәрі француз. Крокодил біз алдамызда яғни біз Қолтырауын деп айтамыз, қолтырауын деген. Бұл 30 жылдары кірген. Су сиыр, түйеқұс, бір қазақ, бір тілді болған кезде кірген бұлар. Қолтырауын, керік. Ал енді бұлар қазақ, бір тілді болған кезде кірген. Мен енді айтып тұрғаным қазіргі сөздер, көбінесе қазір техникалық сөздер, компьютерный сөздер, мынандай қазір күнде өзгеріп жатыр, күнде келіп жатыр. Соның бәрін қалай келді, солай біз қабылдауымыз керек. Біздің политика сондай болу керек. Сізде келісесіз бе? Мен қазір айтайыншы, мына қолтырауын деген сөз, ұшақ деген сөз. Бізге кіріп кетті, сіңіп кетті ғой сөздер. Кейбір сөздер сіңіп кетті. Сол сөздерді алып тастау мен ойлап қажет емес. Мен солай ойлаймын. Мысалы, Украинада самолет демейді ғой, литаки дейді. Мысалы, өзі да литаки. Ұшақ деген сөз, иә, жақсы. Ол біздің сөздер. Диас, қара. Литаки дейді, ол кімдер? Ал енді вертолетті қалай айтады украинецтер? Хеликоптер дейді, хеликоптер, иә. Біз неғып тікұшақ деп айтамыз? Түріктер хеликоптер дейді, хеликоптер дейді. Ағылшындар хеликоптер дейді. Біздің өзіміз сөз бар ғой, тікұшақ деген. Жоқ, олар наутты білген саяр дейді. Тікұшақ деген болмаған бізде сөз. Бұны шығарып алдық біз 90 жылдан. Жарайды, үйрендік қой уже. Үйрендік қой, біздің өзіміз сөз. Біз не үшін хеликоптер? Зымыран, ракетаның орнына зымыран дедік. Ол дұрыс па? Дұрыс ол зымыран. Зымыран ғой. Жоқ, мен оған келіспеймін. Ертең бізге бар ғой, орыстар басады да, олар айтады. Өздер, у вас нету никаких слов, как будет ракета деп, а мен сол кезде оған айтам, тұрыңыз, мен оған айтам, бізде зымыран болады деп, олар шокта болады, өздер сөздер бар екен. А как будет вертолет, вот так, понты колотит, бізде тікұшақ бар, наоборот, біз гол саламыз,
сөздер болса, мы независимы андай, тәуелсіз боламыз. Диас, өте сенің нең ықпалың өте дұрыс, бірақ единственный, просто бұл ракета деген сөз, ол да орыстың сөзі емес. Хеликоптер ол да орыстың сөзі емес қой. Ол бәрі... Бақытжан бауырым, белгілі бір термин ену үшін соған байланысты атау пайда болады. Сол атауды шығарған компания болады, сол атауды шығарған ел болады, сол атауды шығарған тіл болады. Түсіндіңіз ба? Мысалы, 21-ші ғасырға дейін біз компьютерге байланысты ешбір сайманды, ешбір нәрсені білмедік. Сол ағылшын тілінен тікелей сөз қабылдауды қалай қазақ тіліне енгіземіз деген мәселе осы арада туып тұр. Түсіндіңіз ба? Ағылшын тілінен қалай сөз қабылдаймыз? Орыс тілінсіз, мына принтерсіз, анау дистрибьюторсыз, анау акциясыз, анау мұнаусыз. Акшн дейді. Акшн. Соны акшн деп аламыз ба? Акция дегенде олар акция демейді, акшн дейді. Және ағылшын тілінде Морозовтың Христос деген кітабы бар. Сол кітабында ағылшындар иттеп жазып, шошқа деп оқиды деген сөз бар. Христос 10 томдық кітабы бар, Морозов деген. Предупреждение. Соны Ахмет Байтұрсынов сөзіне пайдаланады. 10 минуттан кейін. Біз ағылшын тілінен тікелей сөз қабылдауымыз керек. Дұрыс айтасыз. Ағылшын тілінен тікелей сөз қабылдауымыз керек. 10 минуттан кейін мынаны басқа ссылка жіберемін сізге. Басқа ссылка жіберемін. 10 минуттан кейін, потому что мынау 40 минутсыз, 40 минуттан кейін обновлять етіп тұрады мына. 40 минуттан кейін не конференция. Бір сөз айтайыншы, бір сөз. Айтыңыз. Өткенде ана бір Айқын Төлепберген деген біздің әншіміз бар эстрадада. Сол бір ана Меломан магазиніне кітап алады екен. Кітапта жаңағы Гарри Поттер дейміз ғой біз. Гарри Поттердің кітабы шығады, киносы шыққан. Соны біздің қазақтың аудармашылары ана ағылшын тілінен тікелей аударған ғой. Гарри Поттер емес, ана қазақша Харри, ана Харри деп, Харри Поттер деп аударғанда. Соң ана кітапты оқысаңыз, бәрі тікелей ағылшыннан аударған сондай сөздер. Соны анау Айқын Төлепбергеннің миы жетпей тұр оныңшы. Гарри деген орыстардың өзінің тілі келмегендіктен, негізі Гарри емес ол, оригинал нұсқасында ол Харри, ағылшынша ол Харри. Соған ана кеңкелесті миы жетпей жаңағы инстаграмына салып қойыпты. Неге Харри қазақтар қуады анау мынау деп. Ол миы жетпейді ана, біз ағылшыннан тікелей аударсаң ол Харри Поттер болады. Сондай нелерге біздің ана халық әлі құлдық сана сезімнен шығамай жүрді біздің көбісі. Күлет сондай нәрселерге күлет. Ол күлет нәрсе емес, ол түпнұсқадан тікелей қазақшаға аударып тұр. Бізге ыңғайлы болсын деп аударып тұр. Сондай, соны айтайын дегенім ғой жаңа арасында. Дұрыс айтасыз, неге десеңіз. Бұл қазіргі заман өзгерді. Біз уже баяғы оккупацияда емеспіз. Россияның оккупациясында емеспіз. Біз енді бөліндік, біз енді напрямую шығамыз қазір. Англияға, напрямую Францияға, напрямую Америкаға, напрямую Арабияға шығамыз. Біз уже тілді сояқтан аламыз керек уже. Біз бұрынғыда через орыстан алмауымыз керек. Енді сол ғой жаңа айтып тұрған кімнің. Дұрыс. Міне, осы кейбір соның кейін кішкене мына кімге Диасқа түсіндіріп айтайын деген, сен жаңа зымыран деген, біз ракета деген ол орыстың сөзі емес ол. Просто біз білуіміз керек, орыстың сөзі емес. Интернет те орыстың сөзі емес. Көп сөздердің бәрі ол, даже айтайын, Диас, лошадь деген сөз, ол бізде қазақтан барған сөз екен, орыстарға. Лошадь деген сөздің өзі. Бақытжан, мен мұнда Диасты қолдауға бір сөз айтайын. Лошадь аласа атты. Өйткені мінеке, ол орыстың сөзі болмасын, жарайды. Зымыран деген біздің өзіміздің сөзіміз қалыптасты ғой. Біз оны қабылдадық, қоғам қабылдады. Сондықтан зымыран жарайды, мейлі ол басқа не болсын, ол грек сөзі тағы да басқа сөз болсын. Бірақ та зымыран осы сіңіп кетті ғой. Енді сұрақ, бір қана сұрақ сізге. Тормозная колодка деген қалай болады қазақша? Немене? Тормозная колодка. Тормоз колодкасы. Тежегіш деп жүр ғой. Тежегіш деп айтсақ оны қазақ ұқпайды. Жоқ. Оны перевод бар. Тыңдаңыз, ағылшын мына орыстарда жыл сайын словарь иностранных слов деген кітап шығады. Сол
сөздікке мысалы 2022 жылы қанша сөз кірді сол шығады, кіреді. Бізде ондай дүние жоқ. Бұларда басты мәселе, барлықтарыңыз тілші емессіздер. Мен осы уақытқа дейін күресіп жүрген нәрсем, қазақтың кірілін 28 дыбысқа көшірмей, 28 әріпке көшірмей, біздің айтқан дүниеміздің бәрі бос далбаса болып қалады. Түсіндіңіз ба? Біздің бабаларымыз бізге 28 дыбыс аманаттап кетті. 28 дыбыс аманаттап кетті. Біз осы 28 дыбыспен тіл реформасын жасауымыз керек. Сонда біз ағылшыннан сөз қабылдаймыз ба, түріктен сөз қабылдаймыз ба? Бірақ біздің сорымыз қазақ екіге бөлініп кетті. Орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ болып. Міне сонда орыс тілді қазақтарды біз бауырымызға басу үшін үш тілді жасауымыз керек. Ол ағылшын тілінде қалай, түрік тілінде қалай, орыс тілінде қалай. Сонда барып ол қазақтың термин ұғат. Мысалы, подъезді подъезд деуіміз керек, разъезд разъезд деуіміз керек. Орыстың өзінен біз сөз қабылдамай отырмыз ғой. Ақымақтығымыз сонда. Предохранительді алмай отырмыз. Оны неше түрлі деп аударып. Қазір мысалы қазақ түсті айтпайды. Бәрдөби, пиалетоби деп ұрып жүр келіндерімізбен, жеңгелеріміз. Міне біз сондай дүниеге жеттік. Біз сол Бардобидің өзін Бәрдоби деп қабылдауымыз керек. Бола ма бір сөз? Болады. Иә. Кейбір біз қатерлесетін жерлерімізде көп та, кейбір сөздерді біз ойлаймыз жаңағы орыстан келген, не болмаса шетелден келген. Бірақ кейбір сөздердің түбін қарасаңыз, ол түркі сөздерді, мысалға менің әкем жаңағы қолөнермен байланысты ұсталық, зергерлікпен айналысқан адам, нашатыр деген сөз бар, нашатыр. Білмеймін, ол Википедияда, интернетте қалай жазатын, қаяқтан енген сөз екенін деп жазатын білмеймін, бірақ ол кісі, ол қазақтар оны нүсәтір деп сол кісі енгізіп кеткен. Нүсәтір. Ол біздің сөз, біздің қазақтың сөз ол. Оны ошибочно қазір нашатыр дейді, бір шетелден енген или орыстан енген деп ойлап жүр. Мысалға самовардың өзі сол. Ол самаурын түркі тілінен алған ол. Оны орыстар насловат самовар қылып жіберген. Сондай нәрселерді біз қарауымыз керек, оны зерттеу керек, оның бәрін зерттеу керек деп ойлаймын. Құрметті азаматтар, қазір мынау Zoom қазір өшіп қалуы мүмкін. Мен сізге қайтып жаңадан ссылканы жіберемін, есте что болса өшіп қалсын. Дұрыс. Мен айтсам бола ма? Иә, айтыңыз. Әрқайсыңыздың пікіріңізге, Бақытжан аға сіздің пікіріңізге мен жартылай келсем, Әбілсерік аға сіздің пікіріңізге жартылай келсем. Мұнда басты нәрсені түсіну керек. Тіл ол тірі болу керек. Тіл даму үшін ол тірі болу керек. Ал тіл тірі болу үшін, даму үшін ол икемді болу керек. Бір қатып қалған қағида болмау керек. Терминдерді шет тілдерден қабылдай беру керек, немесе қабылдауға болмайды деп қатып алуға болмайды, икемді болу керек. Ең бірінші приоритетте бір жаңа ұғым пайда болды ма, соған сөз ойлап шығару керек. Егер ол қиын болып жатса, оны оригиналдан аудара салу керек, мағына жағынан аудару керек. Егер ол да қиын болып жатса, сол кезде біз тікелей бейімдей аламыз. Тікелей сол сөзді ала саламыз, бірақ оны қазақ тілінің ережесіне бейімдейміз. Бірақ приоритет жағынан ол соңғы орында тұру керек. Ең жақсысы ол әрине сөзді ойлап шығару. Бірақ өкінішке орай бізде қазір енді мен алдында айтып жүрмін, қазақ тілінде қазір терминдер өте аз деп, соңғы бір 4-5 жылда жақсы тенденция бар, жаңа сөздер көп шығып жатыр. Бірақ ол сөздердің көбінің сапасы нашар. Мысалы қазір лифтті жедел саты дейді. Бұл енді айтуға келмейтін сөз, ол өте сәтсіз аударма. Немесе стюардессын аспан серік дейді. Бұл да өте сәтсіз аударма. Ол әрине дұрыс, жаңа сөздерді ойлап шығару керек, бірақ оны дұрыстап істеу керек. Тіл қолданыста ыңғайлы болу үшін сөздер қысқа болу керек. Сөздер ұзын болса, біз оларды қолданбаймыз. Біз оның орысшасын айта береміз. Оны өмірде көріп жүрміз. Ұялы телефон деген сөз ешкім айтпайды, өйткені ұзын, екі сөз, бәрі сотка деп айтады. Мысалы, мусоровоз деген сөз бар, орыс тілінде. Ағылшынша Америкада garbage truck дейді. Былай айтқанда онша ұзын емес, ұзындау болса да енді айтуға келеді. Ал қазақша қалай? Қоқыс таситын жүк көлік деп айтамыз ба? Сол жағы қиын болып тұрды. Сонда оны бір икемді қылып, бір сөз қысқа екі сөз қылып, ыңғайлы қылып аудару керек. Ол бізде өкінішке орай тіл мамандары бұған көңіл бөлмейді. Тіл ықшамдығына ешқандай көңіл бөлмейді. Сондықтан бізде ұзын сөздер қалыптасады да, оны ешкім тілге, ауызекі тілге енгізбейді. Бізде мысалы
ыдыс жуатын сұйық деген сөз бар, иә, оны біз қалай айтамыз? Ыдыс жуатын сұйық өте ұзақ. Сондықтан қазақтың бәрі оны фейри деп айтады. Немесе бойлер деген сөз бар. Бойлер деген сөзді бәрі аристон дейді. Электр шәугім өте ұзын, ыңғайсыз. Сондықтан оны бәрі тефаль дейді. Көрдіңіз бе? Тілді, жаңа сөздер өте ыңғайлы, икемді болу керек, ықшам болу керек. Сол кезде оны адамдар қолданады. Және мұнда бір маңызды нәрсе, термин жасап шығару үшін әр салада істейтін мамандар өзінің саласын жақсы жетік меңгерген маман сол терминдерді аудару керек. Бірақ ол үшін ол қазақ тілін білу керек, ол ағылшын тілін білу керек, түрік тілін білсе тіпті жақсы. Ал бізде тіл мамандары орыс тіліне байланып қалған, сондықтан олар сөздерді дұрыс аудара алмай жатыр. Мен өз саламнан бірнеше мысал келтірейін. Мысалы, химияны алсақ, калий деген элемент бар. Калийдің түпнұсқасы қандай? Біз білмейміз, оны ағылшынша потасиум дейді. Потасиум деген сөз қайдан шықты? Ол potash деген сөзден шықты. Potash дегеніміз не? Ол pot дегеніміз ол горшок, ash дегеніміз ол күл. Горшоктағы қалған күл, содан сондағы элемент калий. Ал егер біз оны қазақша дұрыстап бейімдесек сол сөзді, қазақша оны күл деп айтуға